облыстық ардагерлердің атынан Ерназ Омаров ағамызға береміз. Қадірлі ағайын туыстар, мына бүгін біз Қызылорда облыстық ардагерлер алқасынан бір сыпыра ақсақалдар келіп осы мешіттің ашылуына қатысып отырмыз. Қуаныштамыз. Құтты болсын мешіттеріңіз. Өзі егемендік алғалы бері ол кезде бізде баламыз. Бұл мешіт салмақты көп, сол салынған мешіттерді ұстап тұра алмадық. Ал енді кеше ғана осы Жаңақорған ауданында Өзгент елді мекенінде мешіт ашылды. Ал енді бүгін мынау күй осы жерде ашылып жатыр. Сондықтан енді бұл біздің халқымыздың, еліміздің мына ислам дініне бір жаратушыға табыну орны болып отыр. Сондықтан мына Алланың өзінің келешектегі орны сол құтты болсын деймін. Енді мынау елді аралап жүргенде Россия Федерациясына барғанда шіркеулері ең биік, ең жоғары жерде тұрады. Кеше біздің облыстың орталығынан мешіт ашуға бір сыпыра азаматтар келіп, осы елімізде өскен, қазір президент аппаратында істейтін, сол осы ақсақалдар шақырып алып сөйлесті, мешіт қайерде болады деп. Сол үлкен мешіт дарияның жағасынан, ана көпірдің оғы сол жағынан болайын деп отырғанын айтты. Сонда енді әр өзінің ойына айтады ғой. Енді мешіт орталықта болу керек. Мешіт биік жерде болу керек. Халықтың елдің келетін жерінде болу керек. Жаңа осы мынау айтпай мешітіне келген үлкен имам айтты ғой. Мешітке келіп оқыған намаздың өзі қасиеті үлкен деп. Ал енді оған келу үшін ол орталықта болу керек. Ал енді бүгін мынау мешіттеріңізді орталықтан елді халқының келетін жерден салып жатыр екенсіздер, тағы да құтты болсын. Енді бір мешіт салу деген, біз өзі мынау Асқар ауылында тұрамыз, сол елдің азаматымыз. Жаңа атасы айтса алыс болмайды дейді ғой. Біздің елімізде де Балталы наймандар бар. Мынау Жүнісқұлов деген азамат қатысып отыр осында. Сол ел болып, халық болып, кеше ауылымызда мешіт салдық. Онда барлық халық, ел соған қатысты. Енді мынау жаңағы біздің Олжекеңді айтып кетті ғой. Олжекең деген найманның бір туар жігіті. Енді бұл барлық жерде жағыз найман емес. Барлық жерде де қатысады. Менің өзіне ағашым. Сондықтан Олжеке, тұра тұр. Саған мыңда бір рахмет. Мынау халықтың еліңді жинап, осы елдің барлық тарихына тоқталып, халықтың елдің жетістігін айтып, жатқаны оның бер жағында мына азаматтар жиналып мына мешіт салып отыр. Саған айналайын мыңда бір рахмет. Бас болып осыны ұйымдастырып салғаныңа, халыққа, елге біленді осы имандылықтың үлкен бір үйі болсын, соған жүректен тілектеспіз. Ақсақалдардан тілейтінім, ауылдағы бұрын партия совет қызметінде жүрген ақсақалдардан да айтатын, ей ағайын мешітке барсақ қайтеді деп. Ал енді сіздерден де тілек, осы мешіт сіздердің екінші үйлеріңіз болсын, мешіттеріңіз құтты болсын, Құдай аманшылық берсін, әр уақытта жақсылықта кездесейік. Рахмет. Келесі сөз Шиелі аудандық мәслихатының хатшысы Сұлтанбек Оразымбетов ағамызға беріледі. Қадірлі ағайын, құрметті қонақтар, біз осы Жаңақорғанда болатын әрбір тойға, қызықшылыққа Шиелінің халқы әр кезде де қалған емес. Біздің әкелеріміз, ағаларымыз солай болған, қазіргі ұрпақ та сол дәстүрді жалғастырып келе жатырмыз. Кеше де осы бір мектептің директоры құрметті пенсияға шықты, соған келдік. Бүгін мынау Алланың үйі мешіт ашылып жатыр, осы қызықшылықтарыңызға ортақ болып көп ағайындар келіп отырмыз. Сол ағайындардың атынан маған осы шиелілік ағайындардың ыстық ықыласын білдір, қуанышқа ортақ екенімізді білдір дегесін
ортақтасып тұрмыз. Мешіттеріңіз құтты болсын дегім келеді. Бағана Олжекең аға да айтты, өздеріңіз де жақсы білесіздер. Соңғы 15 жылдан бері біздің қазақ елінің экономикасы соңғы жылдары қарыштап көтеріліп келе жатқанменен біздің әлі тіліміз, дініміз, діліміз сол экономиканың жаңағы деңгейінде қарыштай алмай келе жатыр. Біз әлі жаһандану деген шықты қазір, өздеріңіз білесіздер. Осы жаһандануға сол дінімізді, тілімізді қатсақ таймасақ, біз көп қазанға құйылған бір жаңағы Наурыз көженің бір тамағындай бөкетімізді қиымал. Сондықтан да мына мешіттің әрбір ауылда соғылып атқан мәнінде мағынасы өте жоғары. Осыдан 120 жыл бұрын Құнанбай бабамыз Меккеге барып мешіт ашты деген әңгіме бар. Меніңше Құнанбай бабамыз Меккеге барып мешіт ашқанда сол дүниесінің көптігінен емес, әрбір қазақты имандылыққа, мұсылмандылыққа қалай осып бетін бұрам деп істеген тірлігінен деп мен есептеймін. Сондықтан да мына ауылдың азаматтары, Олжек аға өзіңіз бастаған, мына ағаларымыз бастаған осы үлкен қазақтың кішкентай ауылында осындай ұлы істің атқарылып жатқаны қуанышты. Біз әкелеріміз жасырған жоқ, мешітке бармаған ұрпақпыз. Бірақ балаларымыздың мешітке барғанын қалайтын ағаларымыз қазір, әкелеріміз. Сондықтан да мына ұлттық идеологиясы қалыптаспай жатқан әрбір қазақтың болашағына, әрбір қазақтың ұрпағына жетіспей жатқаны осы имандылық. Ал имандылық бірден бір ол мешітте ғана қалыптасады, мешітте ғана осы әрбір қазақтың жүрегіне ұялайды деген деді. Сондықтан да мынау ашылып жатқан мешіттеріңіз бұл тек қана бір ауылдың ғана қуанышы емес, бұл сайып келгенде қазақтың қуанышына айналуы ақиқат. Өйткенде әр ауылдан ашылған мешіттер жұмыс істейтін болса, сонда барып қазақ өзінің, қазақтың жүрегі осыдан 150 жылғы бұрынғы Құнанбайдың жүрегіндей, Абай бабамыздың жүрегіндей болады деп есептейміз. Мешіттеріңіз құтты болсын. Саламатсыздар. Өткізген зұлмат кезеңнің басынан талай ауырын, толқытып өмір өзенін, қиыл өмір кешкен дәуірін, сен өткен болғын дәуренім, балалық мөлдір балқыным, басымды иіп кеп тұрмын, армысың арда ауылым. Оралып тәжік елінен көзімде сенде ашқанмын, өзімде ұқтым ең алғаш ана тілдің астарын, жыламай ақ елі топырағыңды басқанмын, қалған кезім ес біліп сол кезде 11 жастамын. Өнерге сенде талпындым, арманның асып асқарын, қиялымды ұштаған өп мөлдір еді аспаның, келісің екпіндім басталған өмір дастаным, мешіт ашып ауылдан құтты болсын ағайын бастарыңды қосқаның. Ел басқарған кезінде Томпақ Сұлтан бабаңыз, Нұртаза мен Жүнісбек, Әбдіраман Құрманай өтегендей данаңыз, тигізген көмек халқына Дәуітбай тауып бабамыз, ел аузында айтылар артында қалған молаңыз. Советтік сонау дәуірде ел басқарып кезінде Бекжұман, Бекен, Жаңаш пен Ешен сынды атадан тарихта қалған дара із, ұмытылмас тұлғалар олардан ғибрат аламыз. Еңбек ері Исаев Әлі деген атамыз, ән болып қалған есімі халифасында апамыз, ел басқарған ақылмен Азиямен қашанда біз мақтана аламыз. Сұрапыл соғыс жылдары, қол үздіп жастық шақтардан 147 азамат осы ауылдан аттанған, жақындатқан жеңісті ересен ерлік тылдағы балашаға қарттардан, ерлердің қазір бірі жоқ, олардан белгі хат қалған. Алақандай ауылдан шыққан талай ерлерім, асыл ағам Матайдың айрықша атап кетейін ел басқарған еңбегін, жақсылардың бұл жерде аталатын жөні бар, Бекені Болат ағамның генерал лейтенант шені бар, елтаңбаның иесі Жандарбектей ағамның басына қонған бағы бар, доктор ғалым батырлар, алдыңда ұстаз табынар, ұлағатты ұстаздар Әлтай Бәкірдің Әлтайлар, жәһәмменен үшкендер саңлақтары өнердің, Әбілтайдай ағамның еңбегін көзбен көргенмін, мәдениетті басқарып халықтық алты атақты ел біледі алып бергенін, айта берсем таусылмас, сүлейлерім әлі көп,
ол жабай ағамды айтпасам, сөзімнің де сәні жоқ. Елбасы барған ағамыз ағайын десе жаны жоқ. Облыстық телеком басқармасын басқарған кластасым Сәдібек ел мақтап жүр. Оны да жаны жомарт сел деп, десе болар еппін де, ғоламалар еді деп. Үйін ашып Алланың жатыр халқым бәрекет, мына кезең халқымның орындасын арманын, келі аулым еппіндім арайла басын таңдарын. Нағашылар баршаңа, аумин дейік ағайын, нұр жаусын Алланың.